өзіңіз таныстырып өтіңіз. Айнұр Кәкем қызы, Хамзе Синжанов атындағы облыстық балалар жасөспірімдер кітапханасынан келіп отырмын. Енді біздер қатысуымыздың себебі өзім енді Қазақстан жастары болғандықтан, содан кейін де келесі жылы енді жастар жылы болғандықтан, өзім жастармен жұмыс жасайтын болғандықтан, осы форумнан деген алатын мәліметім көп болады деген ойдамын. Біздер енді әртүрлі шаралар өткізіледі біздің кітапханамызда жастарға байланысты. Соған бір тамшыдай болса Қазақстанның дамуына үлес қосады деген ниетпен келіп отырмын. Алатын әсерім көп деп ойлаймын. Енді Қазақстан жастары, болашақ жастары үшін елбасының да саясатын қолдау мақсатында жаңағы ұлы даланың жеті қыры деп аталып жатқан мақаласына байланысты соларды дамыту мақсатында, пікір алмасу мақсатында, ой бөлісу мақсатында келіп отыр. Бәрекелді, осы мақсаттардың барлығы орындалып, жоспарларымызды жұмыла жүзеге асыруға шақырамыз. Те, представьтесь, пожалуйста, как вас зовут, кем вы являетесь? Здравствуйте, меня зовут Дамиль Мектебаева, я являюсь ученым, предпринимателем, работаю на ЗБФ университете. Что именно в вашей работе, именно как ученого или соучредителя компании УНАИ или еще, как это подходит под стратегию Рухани Жангру, под эту идею и что это дает молодежи? Что у вас есть для молодежи в следующем, предстоящем году? Ну, с молодежью я работаю уже больше 12 лет, наверное. В целом я работаю на Назарбаев университете 8 лет. Ну, начала я намного раньше, и я так рада, потому что работать в университете – это на самом деле просто богатство, потому что молодежь – это всегда скопление энергии, позитивной энергии. И у меня есть куча проектов, где участвуют именно молодежь, наши студенты, студенты других вузов. И я являюсь как бы больше как руководителем этих проектов, я им просто помогаю немножко. У нас также есть Астана Бизнес Кампус, может быть, вы слышали. В Назарбаев университете есть такая площадка, где стартапы могут получить финансирование, могут пройти конкурс, получить менторство и отправить, запустить свой проект за рубеж, допустим, да, сделать свой первый прототип. Поэтому моя работа полностью связана с молодежью, в принципе. По проекту УНАИ нет, она не связана с молодежью, это очень такой специфичный проект, но все другие проекты мы активно стараемся молодежь. Жастардың қуаты жаңа бастамалар, яғни көшбасшылық, көшбасшылардың бүгінгі форумында қатысушы болып, тағы да бізде облысымызға танымал, яғни тарихшы мұғалімдеріміз де отыр екен. Өзіңізді таныстырып өтіңіз біріншіден. Танзенов Даниял Жұпмағамбетұлы, Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университеті Рухани жаңғыру институтының ғылыми қызметкері боламын. Бәрекелді, жалпы қазіргі уақытта бүгінгі форумның басты мақсаты туралы айтсаңыз, және де жастарға қандай жұмыстар жасалып жатыр, және алдағы уақыттағы 2019 жыл, яғни жастар жылы, соған байланысты өзіңіздің алдағы қойған мақсаттарыңызбен таныстыра өтсеңіз. Бүгін Ақжайық төрінде жастар елбасымыздың кезекті жолдауына байланысты жастар жылы деп аталған болатын, 2019 жыл соған орай бүгінгі біздің өлкемізде де жастардың идеялары, бастамаларын әрмен қарай жалғастыру, қолдау мақсатында бүгін үлкен форум өз жұмысын бастап жатыр. Әрине, бұл форумның негізгі мақсаты өзіміздің Ақжайық өңірінің, Ақжайық жастарының идеяларын әрмен қарай жүзеге асыруға, олардың әрбір ойын, көзқарастарын білдіруге ашық алаң ретінде өткізіліп отыр. Енді жастар жылы болғаннан кейін сөз жоқ, біздің еліміздің ертеңгі болашағы да, елдің үкілеген үміті де жастар болмақ. Сондықтан да бүгінгі еліміздің тарапынан жастарды қолдауға, олардың идеяларын әрмен қарай жалғастыруға көптеген елімізде де іс-шаралар қозғалып жатыр дейміз. Әрине, елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың 2017 жылғы болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты бағдарламалық мақаласы, және сонымен қатар кешегі 18 жылдың 21 қарашасындағы ұлы даланың жеті қыры атты бағдарламалық мақалаларын жариялаған болатын. Бұнда да негізгі ой, көзқарас осы жастарға бағытталады. Бір
біздің жастар форумының, көшбасшылар форумындағы да белді қонағы, жастар жанашыры Олжас Сүлейменов, яғни құрылысшы мырза келіп отыр. Өзінің өмірдегі алған мәліметтерімен, тәжірибелерімен бөлісіп, жастарға деген қуат беру ретінде бүгін қонаққа келіп отыр. Ақжайық өңіріне тағы да қош келдіңіз. Өзіңіздің келген мақсатыңыз және де жастарға айтар ұсыныстарыңыз болса, қысқа да нұсқа біздің YouTube каналға, яғни YouTube арнамызға деген көрермендерге өзіңіздің лебізіңізді білдіріп, өзіңіздің ойыңызды осы жерге салсаңыз деген ниеттеміз. Қош келдіңіз тағы. Біріншіден, келген мақсатым бірі, Оралда достарым өте көп, шақырып жатқандарына көп болды, бірақ өкінішке орай қызмет болғандықтан, бизнесте жүргендіктен келу мүмкіншілігі сәті түспей жүрді. Осы қазір осындай мүмкіншілік шақырған жерден қалмады, шақырғаннан кейін келіп отырмыз. Осындай қуана қарсы алып жатқандарыңызға көп рахмет. Біріншіден, кеше түні бойы 3 сағат бойы жастармен кездесіп сөйлестік, аэропорттан, самолеттан келе салысымен. Келген мақсаттарым бірі, ең бірінші кішкентай болсын бір тәжірибеміз, жетістіктеріміз болып жатса, сонымен бөлісу, және де бір-бірімізбен ақпарат алмасу, жақсы бір пайдалы ақпарат бере алсақ, мен келген жаңағы сапарым зая кетпеді деп ойлаймын. Уақытты ысырап қылған жоқпыз деп. Жастарға айтарым, өз-өздеріңізге сеніңіздер, бәріңізді кәсіпкерлікке шақырамын. Ештеңеден қорықпау керек. Абай атамыздың бірақ қана бір ауыз сөзі бар, сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтап, әуре етеді ішінен құлық сақтап, өзіңе сен білім мен еңбегіне алып шығар сені екі жақтап дейді. Айтарым сол. Бәрекелді, көптен көп рахмет. Және де сіздің сұхбаттарыңыздан, жалпы тәжірибеңізден алған сөздеріміздің бірі, яғни құрылысшысыз, иә? Бір сөзіңізде айта кеткен болатынсыз, құрылысшы ол тек қана үй салатын адам емес, ол дейтін елді басқаратын адам. Ол мысалға біздің Әбу Насыр әл-Фарабиіміз, біздің елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Жалпы құрылысшылар туралы, жалпы құрылысшы мамандығын таңдап жатырған жастарға өзіңіздің тілегіңіз және де жаңа бастамаларды бастайын деп жатырған жастарға алға қойған мақсатына бір 3-4 ауыз сөзбен өзіңіздің тәжірибеңіз бойынша айтар ойыңыз болса. Біріншіден құрылысшы мамандығын таңдаған жастарға айтқым келеді, өз мамандықтарыңызды сүйіңіздер, бұл бір керемет мамандық. Неге десеңіз, қазіргі кезде құрылысшының дәрежесі өте төмендеп кеткен. Жастардың тілімен айтатын болсақ, ой кидала, құрылыста тек қана боғау сөз бар, ұрлық бар, басқа нәрсе жоқ дейді. Оның бәрі бар, ол өтірік емес, бәрі бар, бірақ оны өзгертетін біз. Егер де өз мамандығымызды сүйіп, үлкен дәрежеде істейміз десек, құрылысшы деген жаңағы өзіңіз айтып кеткендей, құрылысшы деген елбасы, құрылысшы деген қазір мынау алпауыт бүкіл мемлекеттерді құрып жатқан көп басқарушылардың бәрі құрылысшы. Тамерланның өзі Ақсақ Темір құрылысшы болған. Мысалы, соның арқасында біз құрылыстың арқасында қаншама жерде біз ізімізді қалдырып кетеміз. Жерде ізің қалмаса, жер басқанға мәз болма дейді. Құрылысшыда сондай бір үлкен бақыт бар, мүмкіншілік. Сол үшін сол жастарға айтқым келеді, бұл мамандықты таңдаңыздар. Инженерім быть не круто деп жатады. Бізде өкінішке орай бәрі чиновник болғысы келеді. Жоқ, құрылысқа барыңыздар, инженер болыңыздар, өз мамандықтарыңызды сүйіңіздер. Және тағы да айтқым келеді, біреуге жұмыс істемей, жұмыс орын іздемей, өз-өздеріңізге жұмыс істеп, жұмыс орын ашып, үлкен бір елімізге бизнес арқылы үлестеріңіз қосасыздар деген сенімдемін. Жастардың бәрі негізі кәсіпкерлікке келгенін қалаймын өзім. Бәрекелді, рахмет, алар асуыңыз көп болсын, тағы да қош келдіңіз. Және де форумда көптеген әңгімелер қозғалады деген ойдамыз. Арнайы 07 Live арнасы үшін.